Бірінші өзіңіз шықтыңыз ғой. Атыңыз кім? Еркебұлан. Ереке, қазақша, орысша 10-ға дейін санайсыз. Мысалға былай, 1, 2, 3, 4, 5, 6 деп бір қазақша, бір орысша. 10-ға дейін санайсыз, жетсеңіз жеңімпаз. Мен ұстап тұрамын. Ми жетеді, несіне жетпейді. Қазақша, орысша. Еркебұлан қай жақтікі? Талдықорған. Зема, кет. 1, 2, 2, 3, 5. Аз қалды, ә? Жақсы бастады. Аты кім? Бек. Рахе, қай жақтан? Өскемен. Өскеменнің қай жері? О, Зема. Кеттік. 1, 2, 3, 4. Бір қазақша, бір қазақша, бір орысша, бір қазақша, бір орысша. Жастарға кезек берейікші. Білетін шығар бұл жігіттер. Так, есімі? Ернар. Ереке қай жақтан? Шымкент. Шымкенттен. Қай жері? Қазығұрт. Зема. Кеттік. 1, 2, 3, 4. Не болды? Шымкентскийлер жетіп жүрді. Шымкенттің жігіттері пысық негізі. Ойын түсінікті ма, аға? Қазақша, орысша 10-ға дейін санайсыз, бітті. Кеттік. Мен ұстап тұрамын, мен ұстап тұрамын. Кеттік. 1, 2, 3, 4, 5. Ағам досы ма? А, бажасы ма? О, бажалар сүрінді ғой. Досым, 66-лардың туын ұстап шыққан аға, есіміңіз? Сәке. Сәке қай жақтан? Шошынай ауылынан. Кеттік. Мына кісілер өтіп кетіп тұр. Ал. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6. Не болды бәріне? А? Бәрі ішіп алған ба? Ішіп алса да күнделік санап жүрген нәрсе ғой. Ана жерге бір 10 теңге қойып қойса ғой, иә? Бәрі жететін еді. Бажасы. Рауан. Қай жақтан? Алакөл ауданы, Шарал ауылы. Үйленгенсің ба? Үйленген. Бала шаға бар ма? Бар. Қанша бала бар? 3. Үйде бірінші атаман кім? Өзім. Кім баласысың? Сержан. Қай елсің? Айман. Бұл жігіт байқау керек онда. Бұл жігіт оп-оңай жетеді. Қараңыздар, кеттік. 1, 2, 3. Рауан, не болды, үміттің бәрі сен деді ғой. Кеттік басына, соберись. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Молодец! Айттым ғой бұл жетеді деп. Өйткені қай жақтікі? Өскемендікі. Аға, сіз танисыз ғой Рауанды, е? Бұлар, бажасы ғой. Бажасы бірінші орын берейін енді өзіңізге. Тойдан тобықтай ғана сый ала қойыңыз. Рахмет көп көп. Және де мына ағама, мына ағама. Енді бір-бір сұрақ қояйын, шешім тапсаңыздар сыйлық аласыздар, сіз отыра берсеңіз болады. Оңай сұрақ қояйын ба, қиын сұрақ қояйын ба? Өзің білесің. Қыста да аппақ, жазда да аппақ. Қыста да аппақ, жазда да аппақ. Ол сізде жоқ. Бар ма, жоқ па? Білмеймін. Қыста да аппақ, жазда да аппақ, ол адам басында қайызғы екен ғой аға. 66-ларға рахмет. Бажасы, сұрақ оңай, қиын қандай? Любой ма? Қорада 2 бұқа байлаулы тұр. Біреуі көк жіппен, біреуі қызыл жіппен. Қайсы ұрғашы? Ұрғашы болғанда екеуі де бұқа. Екеуі де бұқа. Молодец. Кетті. Тағы. Сұрақ оңай, қиын қандай сұрақ қояйын, братан? Любой ма? Не қызмет жасайсыз? Шопыр. Шопыр. Айнаға ең көп қарайтын адам? Шопыр. Шопыр. Сұрақ қояйын, шешім тапсаңыз мынандай подарок аласыз. Үйленгенсіз ба? Иә. Әйеліңіз бар ма? Бар. Аты кім? Айдан. Дұрыс! А? Так, керемет грамота, диплом, ой, мынау аттар жазып қойып екен. Ең сұлу бикешке деген жігіттерге берсек оңай қалатын шығар. Хотя бы тамадаға дегенде тұтатып жіберейік. Сұрақ оңай, қиын қандай? Оңай. Оңай. Үй жануары, бірінші әрпі И, екінші әрпі Т. Ит, молодец. Қандай бұл? Сен енді доссың ғой, иә? Қыздардың бәрін білесің ғой осы жерде. Енді жақсы билейтін шығарсың, иә? Ә? Биге қалай, биге? Шымкентскійлер жақсы билейді негізі. Мен де шымкенттімін ғой. Кім бар биші?